Кореяда ет және басқа продукты қанша теңге тұрады? Бірге распаковка жасайық. Қазіргі уақытта любой затты интернеттен заказ берген қолайлы. Біріншіден, ауыр көтеріп жүрмейсің, есігіңнің алдына қойып кетеді. Екіншіден, магазиндегі бағадан әлде қайда арзан болады. Мысалы, кола магазинде бір штугы 2400 вон тұрады. Ал мен интернеттен 5 есе арзан заказ бердім. Маринадталған сиырдың еті 1 килограмм 32 000 вон. Қойдың қабырғалары 1 килограмм 28 500 вон. Үйректің еті 1 килограмм 15 200 вон. Қойдың туралған еті 1 килограмм 21 500 вон. Коробканың ішінде осындай мұз болғандықтан бәрі салқын күйінде келеді. Шампиньоны 2 килограмм 16 150 вон. Шиитаке деген қозғұйрық 1 килограмм 11 900 вон. Қателесіп 2 коробка қозғұйрық заказ беріп жүріппін, негізі біреуін алам деп тұрғам. Ештеңе етпейді, морозильникте қатырып қойып қолдана беруге болады. Мен қозғұйрықпен картошка қуырып жегенді өте қатты жақсы көремін. Айтпақшы, картошка 3 килограмм 15 350 вон. Сонымен барлығы 152 800 вон болды. Бұл маған қанша уақытқа жетеді деп ойлайсыңдар?